Дримко. Достар, бүгін мен сіздерге Майнкрафттағы топ 5 командтарды айтатын боламын. Иә, алдыңғы неде шықты осы, бірақ ол кезде басқаша болатын. Ал енді басқашалау. Мен проверка ретінде крипер мен свинья салып қойдым. Бұлар қазір осы командтардың ішіне керек болады. Бірінші командамыз ол Execute QE TP тең arrow. Сосын ана, в общем, телепортация ететін жері, сосын TP QP QE TP arrow деп жазасыз. Ну, оны қазір описанияға жазып кетемін, өздеріңіз копировать етсеңіздер болады. Міне, қазір мынаны аламыз да бүйтеміз, функцияны ашасыз. Достар, бірақ кішкене мощный компьютер или телефон болу керек, чтобы қатпас үшін. Менде кішкене қатады. Ал жалпы осындай, міне, тек қана оқтарға ғана телепортация етеді. Білмеймін қалай істейтінін, бірақ мен дейтін негізі бұл дейтін бір бір бесте ғана, бір бір бесте болмайтын шығар деп ойладым. Оказывается, ол бір бір бесте де бола береді екен. Мен баяғыда не істеп едім, осыны 1.19, 1.18, 1.17 дейтін версияларын жасап көрдім. Сосын бір бір бесте жасайтын шығар деп бір бір беске істеп көрдім. Оказывается, бір бір бесте де істейді екен. Ал келесі ол осындай QE set block бірдеңе, бірдеңе, бірдеңе. Бұны білесіздер. QE деп set block бірдеңе ішіне, оны білесіздер, баяғыда істедім. Бірақ бұл басқаша түрі, работает всегда. Мынау бесконечный қазыла береді. Сіздер өстіп мына слаймның орнына любой бірдеңе қойсаңыздар, сол шыға береді орнына. Қараңыздар, міне, ешқашан бітпейді мынау, бесконечный. Осылай қаза берсеңіздер болады. Но ол достарыңызбен ойнайтын кезде керек кезде, болмаса былай басқа не керек емес. Бұны тек қана творческийде ғана қоса аласыздар, басқа выживаниеде бұны қоса алмайсыздар. Келесі Execute QE бірдеңе, бірдеңе snowball, сосын summon TNT. Мен бұны да жасап көрдім. Бұл, оказывается, бұл да істейді. Міне, қолымызға снежок аламыз, кішкене былай қаратып алайық, лақтырамыз, TNT шығады сол жерде. Міне, достар, бұл қызық. Мына криперлерге тиіп кетпесе екен. О, тимейді екен. Все, ол қызық өте. Мына қараңыздар, бүйтіп лақтырып жібересіздер. Достарыңызбен ойнасаңыздар болады осы, әдемі болады. Бүйтіп лақтырып қаласыздар, бәріне барып тиеді. Тың, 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 тың. Бля, шығып кетті ана. Мә, о, бастар істейді екен ана. Орнынан ауыстырып кіре қойды тек. Свинья, сен қамалдың, болды, бітті өмірің соңы. Так, мына жерге қайта крипер салып қою керек қой. Бля, сен ана ТНТ да жарып жіберді. Жатшы, все, болды. Шошын алып тастайықшы, сындыра тұршы, тағы да бірдеңе береді. Так, міне, осындай. Келесі ол Execute QE TP player. Біз QP деп жазсаңыздар, біз өзіміз, біз крипердің қасынан телепортация жасаймыз. Иә, қазір таң қылайық. Time set day. Бұл бонус не болсын сіздерге. Time set day дейтін таң қылады. Time set әртүрлі болады, time set night, time set бірдеңе. Все, болды. Так, бұл деген любой бір крипердің қасына телепорт жасайды. Достарыңызға прикол ұстаңыздар болады. Player дейтін орнына атын жазып қойсаңыздар, любой жер, сол любой бір крипердің үстінен телепортация жасай береді. Достарыңыз сол жақтан шығады, достарыңыз сосын минус болады. Міне, басқа крипердің ішінен шықтым ғой мен. Негізі мына жақта проверка жасау үшін тағы бір крипер салып қоямын. Соның ішінен шығасың, соның ішінен шық. Ща, ана ішінен шықпайды. Ну ладно, төртеу. Ал мынау соңғысы Execute QE TP pig. Pig деген шошқа. Шошқаның үстіне слайм заспавнить етеді. Қараңыздар, мынау шошқа. Басқа шошқалар бар ма? Жоқ та. Міне, соның үстіне слайм сала береді. Дәл кішкентай, любой бола береді. Ух, шығып кетті. Міне, достар, осылай топ мықты нелерді айттым. Бұлар дейтін өте мықты, кәдімгі жазсаңыздар болады. Мен сіздерге тағы да біреуін көрсетіп кетейін. Любой біреуін жазып қояйыншы. То жалпы істей аламын ба, істей алмаймын ба, қазір көреміз. Snowball fill. Так, бүйтеміз да, 10 дейміз, 10 дейміз, 10 дейміз. Сосын любой бірдеңенің атын жазу керек болады. Мысалы, grass. Grass дейтін шөп. Шөп жазамыз. Работает всегда. Ей, работает всегда. Все, енді қолымызға не аламыз? Қар аламыз. Ол істей ма, істемей ма, білмеймін. Бұрын істедім, бұрын. Не удалось выполнить снежок команду fill бірдеңе шілеге. Не удалось дейді. Сонда бұл дейтін вообще істемей ма, қалай, түсінбедім мен осыны. Мен жалпы істеп көргім келді. Planks деп жазайықшы. Planks. Негізі маған тұмау тиіп қояды, жаман ауырып отырмын. Так, істемейді, достар. Телефон қатып кетеді, бүйтіп лақтыра берсеңдер, бітті. Сосын телефон жасамайды, бітті. Бұндай жасамайды екен. Онда summon зомби дейміз, достар. Қараңдар, сонда қарлықтан сайын үстіне зомби шыға береді. Функ, ей, функ, көп қылып жасап етіп жібереді. Ох, ема, железный вообще бітпейді мынау, бесконечный шыға береді зомбилер. Осылардың ішінен алмазный зомби кездестіріп қалуға шанс көп процент деп айтуға болады, себебі алмазный зомбиді кездестіру дейтін кішкене оңайлы. Осындай немен істейтін болсаңыздар, қараяғы зомби өліп қалды, жоқ екен. Жарайды, достар, сіздер болған мен, Дримко. Давайте, бүгін мен сіздерге топ 5 командаларды көрсеттім. Негізі давайдан алдын айту керек еді да. Жарайды, в общем, заново береміз да, бүйтеміз. Бүгін мен сіздерге топ 5 командаларды көрсеттім. Сіздер болған мен, Дримко. Давайте.